шымкент қаласының әкімі мұрат Айтенов қалалық диагностикалық орталықтың жұмысымен арнайы барып танысып медицина қызметкерлеріне пандемия кезінде атқарған ерен еңбектері мен ерлігі үшін алғысын білдірді сонымен қатар орталықтандырылған медициналық зертхананың жұмысын жоғары бағалады аталған орталық COVID-19 эпидемиясына қарсы іс шараларының ішінде басым бағытта медициналық қызмет көрсеткен мамандар науқастардың өкпе қуысының рентген және компьютерлік томография зерттеулерін жүргізген мұнда COVID-19 вирусын анықтау үшін 9350 азаматтан сынама алынған сонымен қатар мұрат Айтен орталықтың электронды қызметтерімен танысып міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі шеңберінде атқарылып жатқан жұмыстарды көрді айта кетейік заманауи технологиялармен жабдықталған диагностика мекемесі 1990 жыл ашылған бұл орталық диагностика және емдеудің өте жаңа тиімді инновациялық әдістерін қолдана отырып консультациялық диагностикалық көмек көрсетеді 2019 жылы орталық қазақстан республикасының денсаулық сақтаудағы ұлттық сапа стандартына медициналық қызметтердің сәйкестігіне өңірдегі медициналық ұйымдардың ішінде бірінші болып жоғарға санатпен аккредиттелінген орталықта 38 медициналық мамандық бойынша жоғары білікті дәрігерлер кеңес беріп ауқымына 800-ге диагностикалық 6000-ға жуық зертханалық қызметтер көрсетіп келеді